Баршаңызға қайырлы күн достар. Бүгін сіздерге өте оңай жасалатын және де дәмі кереметтей болып шығатын песочное кокосовое печеньенің рецептімен бөлісетін боламын. Видеоны соңына дейін көріңіздер. Печеньелерді жасау өте оңай. Оған біз 100 грамм бөлме температурасындағы сары майды аламыз. 30 мл сұйық майды құямыз. 30 грамм кукурузный крахмалды қосамыз. 70 грамм қант ұнтағын қосамыз. Он грамм ванильді қант саламыз. Және де 1 шай қасық қопсытқышты саламыз. Ең соңында 270 грамм ұнымызды еліктен өткізіп салып, барлығын араластырамыз. Көп елудің қажеті жоқ. Барлығы біріксе болды. Өте жұмсақ қамыр болып шығады. Қамырды пергамент қағазына осылайынан шағын қылып дөңгелектеп барлығын салып шығамыз. Печеньелерімізді 180 градуста 20-25 минутта қызып тұрған пешікте пісіріп аламыз. Міне печеньелеріміз дайын болды. Енді толықтай суытып аламыз. Одан кейін осылай видеодағыдай ерітілген шоколадқа малып, содан соң кокос түйіршіктеріне малып шығамыз. Қараңыздар, қандай керемет болып шығады. Достар, міндетті түрде жасап көріңіздер. Видео сіздерге ұнаса, маған тіркеліп, лайк, комментарий қалдырып кетіңіздер. Сіздермен Лаура.